Расында Раббисінің рисаласын бұлар жеткізді, мұсылмандарға оның жолымен жүруге бұйырды және одан кейін сол дағуатты тұрғызуға бұйырды. Алла субхана ва тааланың жолына шақыру бұл бүкіл елшілердің міндеті. Сол себептен Алла субхана ва таала оларды өз қауымдарына жіберді. Алла субхана ва таала Құран-ы Кәрімде айтады: "Уалақад баъасна фи кулли умматин расулан ан ибудуллаха ва иштанибут тагут". Біз әрбір үмметке бір елші жібердік, Аллаға ибадат етіңдер және тағуттардан ұзақ болыңдар. Осы жерде кейбір адамдар тағут дегенде нені түсінесің десе, тағут деп бүкіл жәндегі тіпті мұсылмандардың имамдарына шейін тағут деп жібереді. Жаңағы құраншы деген кезде жаңағы құраншылардың үлкендерінің бірі Мұртаза Бұлтай деген жігіт. Ол кісінің біраз кітаптарын оқып, мен оны мәселен өте бір мықты білімді осындай мәселен мұсылман жігіт деп сыйлайтын едім. Ол Алматыда бір мешітте болдық, Алматыда бір мешітте болған кезімізде одан бір жігіт сұрады, осы мәсхаппен жүру қалай болады. Ол бұлар екі-үш адам былай алдында кетіп жатыр, мен Алматының сол кездегі бас имамы, қаласының бас имамы, мен былай кетіп бара жатырмыз. Сонда олар тағут дейді, олардың жолымен жүру болмайды дейді. Тағут деп кімге айтып жатыр? Бұл да қараңыз, бұл мәселен бір адамды мәселен мұсылман адамды бір адам кәпір дейтін болса, екеуін біреуіне қайтарды деп Пайғамбар сынса. Сол себептен бір мұсылман адамды кәпір деуге ешқашан болмайды. Тембіре тағут деуге. Амына жерде уайштәне бі тағут деп атыр. Өз орнына түсірмейтіні аяттарды. Мәселен, біздің ата-бабаларымыз Ханафи мазхабын ұстап келген, біз сол жолмен жүреміз десең, ана Құрандағы мүшріктердің айтқан сөзін дәлел келтіріп, сендердің ата-бабаларың атасқан болса ем, сол жолмен жүресіңдер ме деген Алла тағаланың аяттарын келтіріп, сендер сол, сенің ата-бабаларың анау Ханафи мазхабын ұстап адасқан болса, сендер сол жолмен жүресіңдер ме деп жібереді. Ана мүшіріктер менен Ханафи мазхабын ұстаған мұсылмандарды теңестіріп жібереді. Қараңыз, қаншалықты дәрежеде бұлардың надандығы да бұл. Дінді білмеуі. Ханафи мазхабын ұстаған адам ол Құран хадистен шыққан жоқ. Қалай біз оны анау отқа, бұтқа табынған ана мүшіріктердің ата-бабаларымен оны теңестіреміз? Бұны мына жерде уәждәнебі тағут деді. Уалақад баъасна фи кулли умматин расулан умматир расулан ан ибудуллаха уәждәнебі тағут. Расында дейді Алла тағала айтады. Расында біз дейді әрбір үмметке елші жібердік. Аллаға ибадат етіңдер, тағуттардан шетте болыңдар. Яғни тағут деген жаңағы мынау жаңағыдегі мысалы Фирауын алейхиссалам сияқты басқа жаңағыдегі өздерін құдай дәрежесіне көтерген немесе Ленин сияқты тағуттарды осылар тағуттар дейді, кәпірлер. Бұлар діннен шектен шығушылар. Таға деген сөз неден келеді десе, шектен шығушылар деген. Шектен шығушылардың жолынан ұзақ болыңдар деген. Олармен имамдарды салыстырады. Наузу биллах. Имамдарды, бұл мәселе имамдарды имам Абу Ханифа болсын, имам Малик болсын, имам Шафии болсын, имам Ахмад Хамбал болсын, бүкіл мұсылмандар мойындаған имамдар. Оны шиясы да, сүннии де бәрі мойындаған мұсылмандар. Тіпті шияларына шейін мойындаған имамдар.